Қарағанды қаласында жан түршігерлік жол апаты кісі өліміне себеп болды. Алдын ала болжам бойынша Lexus авто көлігін басқарған 55 жастағы жүргізуші жылдамдықты шектен тыс асырып жол ережесін өрескел бұзған. Салдарынан 6 автокөлік соқтығысып, бір адам қайтыс болды. Жарақат алған 3 адам ауруханаға жеткізілді. Біреуі жүкті әйел. Сәбиіне зақым келмеген, қазір келіншек жансақтау бөлімінде. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Полиция қызметкерлері мен жедел басқару орталығынан бейнебақылау камерасының жазбалары алынды. Қылмыстық істің тергелуі Қарағанды облысы полиция департаменті басшылығының бақылауында. 2-42 күні Қарағанды қаласында Аманжолова көшесінде сағат 14:15 шамасында 6 автокөлік қатысуымен жол-көлік оқиғасы орын алды. Жол-көлік оқиғасының салдарынан бір адам қаза тауып, үш адам ауруханаға жатқызылды. Қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалып, әртүрлі сараптамалар тағайындалуда.